меня трясет, вы понимаете? Я не могу. Оңтүстіктің полицейлері есіркеге қатысты кезекті қылмысты ашты. Шұғыл қызметкерлерге Шымкент қаласының 39 жастағы тұрғынының үйінде есіркі бар деген хабар түседі. Арнайы мамандар осы азаматшаның үйін тінту барысында шынында да есіркіні тауып алды. Оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен паутина жедел профилактикалық іс-шарасын атқару барысында Шымкент қаласының тұрғыны 1976 туылған азаматшаны есірткі затын сатады деген күдікпен тексеру барысында және оның үйін тексеру барысында есірткіге ұқсас зат сіріңке қорабына салынған тәркіленді. Тергеу барысында бұл азаматша есіркіні кімнен сатып алғанын көрсеткен. Полиция қызметкерлері ұсталғанның сыбайласын анықтап тұтқындауға кіріседі. Соның сыбайласы 1982 туылған азамат есірткі затын сатады деген күдікпен ол кісінің үйін тексеру барысында есірткіні 3 қорап сіріңкеге салып қойған және 1 полиэтилен пакетке салынған есірткі ұқсас заттар тәркіленді. Сот сараптамасының нәтижесінде тәркіленген заттың салмағы 6 граммнан асатын марихуана екені анықталған. Тәркіленген заттардың барлығы сот сараптамалық экспертизасының нәтижесінде 6 граммнан астам есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазір бұл фактілер бойынша қылмыс іс қозғалып, екі күдікті де абақтыға қамалды. Сотқа дейінгі тергеу басталған. Оңтүстік Қазақстан облысының аумағында 3 күндік полиция рейді басталды. Бұл жолғы арнайы іс-шара қауіпсіз жол деп аталады. Ақпанның 15-ші, 16-ші және 17-ші жұлдызды күндері жалғасады. Тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеп, автокөліктерді тексеруде. Шымкентте қалалық ішкі істер басқармасына қарасты жол патрульдік полициясының қызметкерлері жұмыс жасаса, облыс аумағындағы жолдарда облыстық ішкі істер департаментіне қарасты жол патрульдік полициясының жеке батальонының қызметкерлері рейд жүргізіп жатыр. Сондай күшейтілген режимдегі іс-шараның бірі Шақпақ Баба бекетінде өтті. Полиция қызметкерлері осында тұрып, көліктерді тексеруде, әсіресе жолаушылар тасымалдайтын көліктерге баса назар аударылған. Рейдтік іс-шараның мақсаты республикалық автожолдарда жол көлік оқиғасын болдырмау және оның алдын алу мақсатында және де мына қоғамдық көліктермен жолаушыларды заңсыз тасымалдап жатқан жүргізушілерді анықтау мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Полиция қызметкерлерінің мәліметіне сәйкес рейдтің алғашқы күнінің нәтижесі бойынша 300-ден астам жол жүру тәртібін бұзу фактісі тіркелген. Олардың арасында мас жүргізушілер де бар. Жеке батальон қызметкерлерімен 325 әкімшілік хаттама толтырылып, оның ішінде автокөлікті масаң күйде айдаған 7 автокөлікке 7 жүргізушілікке Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 608-ші бабы бойынша хаттама толтырылып, автокөліктерді автотұраққа қойылды. Жалпы өңіріміздің жүргізушілері соңғы жылдары полиция қызметкерлерінің жиі тексеруіне үйреніп те қалған. Себебі жол үстінде неғұрлым тәртіп болса, жаяу жүргіншілер мен жүргізушілердің өмірі соғұрлым қауіпсіз болатынын барлығы түсінгендей. Мұны Шымкенттен Таразға жүк алып кетіп бара жатқан КамАЗ көлігінің жүргізушілері растап отыр. Мен жүк автокөлігімен Тараз қаласына бара жатқанымда Шақпақ Баба пост бекеті тоқтатып, ГАИ қызметкерлері төлқұжатымды тексеріп, осындай рейдтік іс-шара болып жатқанын түсіндірді. Осындай рейдтік іс-шара жиі болуын қолдаймын. Жолда нарушение істемеуге, қателік жібермеуге тырысамыз. Полиция қызметкерлерінің қауіпсіз жол атты рейдтік іс-шарасы 17 ақпан күнінде өтеді. Мұндағы мақсат сол баяғы жол үстіндегі қауіпсіздікті күшейту.